Сәлеметсіз бе, балалар. Бұл жақтағы жаңа форматтағы тесттерді талқылайын деп тұрмыз. Жаңа форматтағы ОБТ-ның 2017 үлгісіне сай мына тапсырманы істеп көрейік. Буын типтерін мысалдармен сәйкестендіріңіз деп тұр тапсырмада. Білгеніңіздей, ағылшын тілінде 4 тип бар буынның. Бірінші, екінші, үшінші және төртінші рим әріптерімен көрсетеді көбінесе. Бірмен төртінші буын типтері ашық буындарға жатады және олар сол жердегі дауысты әріптер, дауысты дыбыстар әліппедегідей оқылады. Яғни A, B, C, D дегідей оқылуы қажет. Ал екі мен үшінші тип олар жабық немесе тұйық буындарға жатады, әліппеден ерекше оқылады, яғни басқа ережелермен оқылуы тиіс. Енді мысалдарымызға келетін болсақ, бірінші типке мына жер берілген сөздерден тек қана rose сөзі келеді екен. Өйткені rose, rose-дағы ұл әрпі әліппедегі де оқылады, o деп. Сол үшін rose деп оқыған үшін бірінші типке жатады. Екінші, төртінші типті де талқылайық, өйткені ол да ашық типке жатады. Төртінші тип болса бізге A нұсқасында Q деген сөзге тең екен. Өйткені мына жердегі U әрпі әліппедегідей U дыбысын береді. Q. Q. Қалған 2 мен 3 болса жабыққа жатады. Жабық немесе тұйық, қазақ тіліндегі жабық пен тұйық, ағылшын тілінде тек қана жабық түрі бар. Сол үшін екеуі де жабық түріне жатады. Екінші тип жабық түрі бас деген. Өйткені мына жердегі U әрпі бюс деп, бюс деген дыбыс бермей, А деген дыбысын береді. Транскрипциясы осындай. Сол үшін бұл екінші типке жатады. Бас. Ал үшінші қалған Б нұсқасына тең болады. Сол үшін turn деген turn мынадай дыбысты береді. Бұл ерекше дыбыс береді екен. Сол үшін үшінші типке жатады. Енді айырмашылықтарын айтатын болсақ, мына жердегі rose пен q екеуі де ашық болғанымен q сөзінде аяғында re әріптері бар. Және олар А деген дыбысты береді. Кюа. Кюа. Яғни шуа дыбысын береді. Сол үшін олар төртінші типке жатады. Ал turn және бас сөздерін салыстыратын болсақ, бас әліппеден ерекше дыбыс берді. Яғни U емес, А деген дыбысты берді. Ал turn деген дыбыс ол да Р әріпімен қосылып Ө дыбысын береді екен. Ө дыбысын береді. Turn. Яғни оның аяғында R немесе тағы бір кезілген consonant, яғни дауыссыз дыбыс келу керек. R немесе R-дан кейін тағы бір дауыссыз дыбыс. Мына жерде біздің тілімізде R және N дыбыстар берілген екен. Бұл тапсырмада TH әріп тіркесі Z болып оқылатын сөздерді табуды талап етеді бізден. Енді білгеніңіздей, Z дыбысын және F дыбысын беретін әріп тіркесі ол TH. TH екі дыбыс бере алады, бірақ олар мына ережелігі байланысты өзгеріп тұрады екен. Егер де қызмет немесе көмекші сөздердің басында немесе аяғында TH әрпі тұрса, немесе аяғында, ол бізге Z әрпін береді екен. Немесе қарапайым сөздердің ортасында тұрса, ол да
в әрпін дыбысын береді екен. Ал егер қызмет немесе көмекші сөз емес, жай сөздердің аяғында немесе басында тұрса, онда с дыбысын береді. С дыбысын береді. Мысалы былай. Бұл жай сөз. Ол кезде с дыбысын береді екен. Мысалдармен көрейік. Қызмет сөздеріне кіретін сөздер ол артикльдер, мысалы the, немесе сілтеу есімдіктері, this, that, those сияқты сөздер, немесе there, there is, there are деген сөздер, немесе жай сөздер, бірақ сөздің ортасында тұру шартымен, мінекей father сияқты сөзде the дыбысын береді, немесе whether. Whether. Мына жерде барлығы бізге V дыбысын беріп тұр. Ал S дыбысын беретін жай сөздерге келетін болса, онда мысал ретінде мына сөздерді беруге болады. Thank, неке? Ол қызмет немесе көмекші сөзіне кірмейді, сол үшін бұл қарапайым етістік. Сол үшін S деп оқылады, сөздің басында тұр, неке? Оған құсайтын Thunder деген есімдік, сіз зат есім. Thunder. Күннің күркіреуі. Thunder. Немесе сөздің аяғында тұрған faith. Сенім деген сөз. Faith деген сөз. Бұл да зат есімге кіреді. Мына жерде мына th әріп тіркесі с дыбысын береді. Енді бізге берілген нұсқаларға қарасақ, мына жерде теория деген с дыбысын беріп тұр. North деген солтүстік с дыбысын беріп тұр. Thief деген ұры, ол да с дыбысын беріп тұр. Ал мына жерде there деген, there деген бізге қызмет сөзіне кіреді, мінекей мына жерде тұр екен. Therefore бұл шылау, союз. Сол үшін мына жерде бізде з дыбысы болу естілуі тиіс. Одан кейін path деген жол, бұл да жай сөз, қарапайым сөз, аяғында тұр. Сол үшін с дыбысын беріп. Одан кейін without. Without деген бізде көмекші есім, яғни предлог, сол қызмет сөздеріне кіреді. Сол қызмет сөздеріне кіргендіктен бізде з дыбысын береді, және де сөздің ортасында тұр. Сол үшін екі ережеге де сай з дыбысын беруі тиіс. Миф болса, миф, аңыз, ол с дыбысы, қарапайым сөз. Және although, мына жерде қызмет сөз шылау, бізде з дыбысын береді. Яғни бізде үш сөз з дыбысын береді екен. Берілген нұсқаларға, жауаптарға қарайтын болсақ, бізге 4, 6 және 8 деген жауаптар керек. 4, 6 және 8. Біз С нұсқасында көріп тұрмыз, 4, 6 және 8, бірақ 3-ті беріп тұр. 3-ті бізде thief деген, ұры деген сөз берілген, сол үшін бұл дұрыс бола алмайды. Ал E нұсқасында 4 пен 6 беріп тұр, 8 берілмеген. Бірақ ол дұрыс емес деген ұғымды бермейді. Сол үшін е нұсқасын белгілейік. Өйткені therefore және without the дыбысын береді. Бұл тапсырмада сөздерде и дыбысы бар. Яғни ұзақ и дыбысын беретін әріп тіркестері. И дыбысын беретін ағылшын тілінде double E әріп тіркесі береді екен. Мінекей. Немесе EA әріптердің тіркесі ұзақ E дыбысын береді екен. Енді мысалға келетін болсақ, мына жерде meat деген, ет деген бізде бар. Ұзақ E беріп тұр. Және teeth деген ұзақ E дыбысын беріп тұр. Және де deep деген сөз, ол да ұзақ e дыбысын беріп тұр. Яғни double e және ea. Қалғандарда ондай әріп тіркестер жоқ. Think, zigzag, cycle, and, яғни барлықтары қысқа оқылады. Мына жерде learn деген сөз бар, бірақ ea болғанымен тіркесі, ол бізде
Былай оқылады. Ө деп оқылады. Ө. Лөн. Бұл ережеден тыс, яғни исключение, сол үшін ол сөздерге жатпайды. Яғни біздің жауаптарда 1, 4 және 7 номерлі сөздер болуы тиіс. 1, 4 және 7. Ол Е нұсқасында тұр екен. Бұл тапсырмада GN, GM әріп тіркестерінде G әріпі оқылмайды. Яғни G әріпі оқылмайды. Білгеніңіздей, сөздің басында немесе аяғында G әріпі егерде оқылмайды мүлдем, егерде N немесе M әріптермен, M, N және M әріптермен бірге қосылса, қолданылса. Оған мысал ретінде беретін болсақ, білетініңіздей, foreign сөзі бар. Foreign, shit деген сөз. Мына жерде G әріпі оқылмайды. Foreign деген оқылу дұрыс болады. Одан кейін design сияқты сөздерде ол да G әріпі оқылмайды. Design деп оқылады. Немесе sign, белгі. Sign. Мына жерде де G әріпі оқылмайды. Sign деп оқылады екен. I деген дыбыс береді. Немесе сөздің басында тұратын, мысалы, мынадай сөз беруге болады. Not. Not деп оқылады. Яғни, гнат емес, not. Өйткені, екеуі тіркеліп қолданып тұр. Олай болған үшін, G әріпі оқылмайды. Not деп оқылады. Not-тың мағынасы шіркей, шыбын шіркей. Сонымен біздің мысалдарға келетін болсақ, designate деп тұр. Designate бұл етістік. Мына жерде G әріпі оқылады. Бұл бізге керек емес, бізге оқылмайтын керек. Align аяғында тұр және N әріпімен қолданып тұр. Мына жерде G жоқ, сол үшін бұл бізге керек, бұны белгілейміз. Stagnate, тұру деген, stagnate, тұру деген мағынан білдіреді. Сөздің ортасында тұр және оқылып тұр, есіліп тұр, сол үшін бұл бізге де керек емес. Одан кейін магма. Магма деген сөз, ол да сөздің ортасында тұр. Мына жерде G әріпі, G әріпі оқылады. Cognitive сөздің ортасында тұр, сол үшін G әріпі, G әріпі оқылады. Алтыншысы, мінекей біздің мысал келтірген сөзімізде де бар. Foreign аяғында тұр, сөздің аяғында тұрған үшін G әріпі оқылмайды. Бұл да біздің екінші нұсқамыз. Және жетінші сөзді қарайтын болсақ, сөздің басында тұр, гном деп оқылу керек. Яғни орыс тілінде, қазақ тілінде гном деген аласа бойлы адам гном деп аталады. Бірақ ағылшын тілінде ережелер бойынша г әріпі оқылмауы тиіс. Яғни ағылшынша gnome болады. Gnome. Бұл да біздің дұрыс жауабына кіреді екен. Біздің керек затқа кіреді. Magnet, ол да сөздің ортасында тұр, мына жерде G, G әріпі оқылады. Сонымен 2, 6 және 7 нұсқалары керек. 2, 6 және 7. Бұл B нұсқасында тұр. Бұл дұрыс жауап. Мына тапсырмада зат есімдердің көпше түріндегі жалғауы Z болып оқылады. Z болып оқылуы. Енді ағылшын тілінде дауыссыз дыбыстардың сингармонизм заңы бар. Яғни дауысыз дыбыстар өзара гармонияда болу керек. Өзара бұл ережені, бұл жайтты сингармонизм дейді. Яғни дауысыз дыбыстардың сингармонизмі. Зат есімдердің көпше түріндегі жалғауы, яғни С жалғауы, кейде С дыбысын береді, кейде З дыбысын береді, кейде де is, егер де ес болса. Яғни ес болса, ол кезде is деген дыбысты береді екен. Ол неге байланысты? Ол мына ережеге байланысты, яғни сингармонизмге. Егер де f, k, p, s және t дыбыстарына әріптеріне аяқталған зат есім болса, оған с жалғауында ол С дыбысы береді екен. Ал егер B, D, G, R,
L, M, N дыбыстар және Y, V, W, Z әріптерімен аяқталған зат есімдерге S жалған болса, ол Z дыбысын береді екен. Енді біздің тағы да бір айта кететін нәрселер бар. Мысалы, өткен мысалдар беріліп тұр, мінекей, мына сөздерде. С, С, G, одан кейін X, Ч, Т, Ч деген дыбыстарға аяқталған зат есімдеріміз бар. Оған ES жалғанады. ES жалған кезде ES деген дыбысты береді екен. Бұл жалғау. Яғни көпше түрдің жалғауы. Енді біздің мысалдарға келейік. Барн, барн деп тұр. Яғни Н әрпін табайық. Мінекей барн бізде бар. Оған С жалғанған. С жалған кезде З дыбысын береді. Яғни бұл бізде З болып оқылады. Сол үшін барнз, барнз деп соны белгілейміз. Өткен керек зат. Одан кейін dresses, double S пен аяқталған. Мінекей dresses бұл бізде is дыбысын береді. Бұл бізге керек емес. Одан кейін үшінші books, books. К әрпін, яғни К әрпін табайық. Мінекей book. Оған С жалған кезде С дыбысын береді екен. Бұл бізде С. Керек емес. З емес өткені. Quiz, double Z. Мына жерде жазбаппын. Мінекей S, double S, double Z. Мынаған ES жалғанады. Мінекей. Ол is деген дыбысты береді. Сол үшін бұл да бізге керек емес. Өйткені бізге тек қана Z керек. Бұлар болса is деген. Quiz is, dress is деген дыбыстар береді екен. Одан кейін palm, palm. Мына жерде M әрпіне жалғанған. Мінекей S жалғауы. Ол да бізге Z дыбысын береді. Сол үшін palms деп оқылады. Бұл бізге керек. Bonds, palms. Екеуін таптық. Алтыншы сөзде facts. Facts. T әрпі мінекей. Оған С жалғанда С береді. Ол бізге керек емес. Places. Мінекей. Places. Оған ES жалғанады. Is деген дыбысты береді. Ол да бізге керек емес. Және соңыншы сөз. Roofs. Roofs. Мінекей. F-ға С жалған кезде С дыбысын береді. Сол үшін ол да бізге керек емес. Сонымен, сөйтіп, бір мен бес қана сол сөзге жатады екен. Сол ережеге сай. Сол үшін D нұсқасын белгілейміз. Мына тапсырмада ED жалғауы, яғни өткен шақтың жалғауы Т болып оқылу керек. Яғни Т болып оқылатын сөздерді табу керек деп тұр. Бұл тапсырмада сұрақта. Енді ережелерді есімізге түсіретін болсақ, мына F, F, K, P, S, T, одан кейін X, double S, Ш, Ч, және Ч, мен аяқталатын етістіктерге ED жалғанған кезде, ED жалғанған кезде, барлығы бізге Т дыбысын береді екен. Т дыбыс. Яғни ED Т Т деп оқылады екен. Екеуі де солай. Ал егерде B, D, G, R, L, M, N, Y, V, W, және Z, Z әріптермен аяқталған етістіктерге ED жалған кезде, сол ED бізге, бізде D деп оқылады екен. Сонымен, мұна ережеге қарай отырып, дұрыстарын табайық. Яғни бізге T дыбысын беретін сөздер керек. Мына жерде smashed, ED Ш дыбысына жалғанған, яғни мынаған Ш-ға жалған кезде бізде T дыбысын береді. Бұл бізге керек. Мына жерде T дыбысы бар. Одан кейін rolled, L әрпімен аяқталған, мінекей мына жерде. Бұл бізде D дыбысын береді екен. Ол бізге керек емес. Өйткені T емес, D дыбысы келіп тұр. Planned, үшінші сөзде. M әрпімен аяқталған, мінекей. P
planды, ол да д дыбысын береді. Бұл да бізге керек емес. Aged, aged, j. Яғни бұл бізге неке j әрпімен аяқталған ed жалған кезде д дыбысын береді. Сол үшін бұл да бізге керек емес. Aged. Бесінші де ended, ended. Д әрпімен аяқталған мінекей. Бірақ екеуде д болған үшін мынау да д, и аяқталған әріпте д. Сол үшін олардың арасына и әрпін қояды екен. Сөйтіп ended деп оқылады. Ended. Ол да бізге керек емес. Booked, booked. К әрпімен, яғни к әрпімен аяқталған мінекей. Бұл сөз иде жалған кезде т дыбысын береді. Бұл бізде керек, яғни 1 мен 6 соған жатады. 7-ші сөзде quizzed, quizzed, double z, яғни мінекей мына жерде double z оған жалған кезде, ой, z мына жерде, кешіресіздер. Сол үшін quizzed деп д деп оқылады, quizzed. Ол да бізге керек емес. Және played, y әрпімен аяқталған, ed жалған кезде played деп оқылады. Сөйтіп д әрпін береді. Бізге т әрпін, яғни т әрпін берген сөздер тек қана smashed және booked. 1 мен 6. Ол болса б нұсқасында тұр екен. Сөздерде ш дыбысы бар деп тұр мына тапсырмада. Ш дыбысы. Білгеніңіздей, ағылшын тілінің фонетикасында сол ережеге байланысты ш дыбысын, яғни интеграл әрпі сияқты, интеграл белгісі сияқты көрсететін ш дыбысы, бұл дыбысты беретін бірнеше сөз тіркестері бар, әріп тіркестері. Ең алдыменен ол ш, sh тіркесі. Бұл бізде ш береді. Одан кейін тион суффиксы. Бұл да бізде шын деп оқылады. Одан кейін сиос деген суффикс жұрнақ. Бұл да шыз деп оқылады. Және сиан деген суффикс жұрнақ. Бұл да шын деп оқылады екен. Бұларға бір мысалдан келтіретін болсақ, мысалы, бұл ship сияқты сөз, мысалы, кеме. Мынаған profession. Profession. Celebration сияқты сөзді. Одан кейін delicious. Vicious сияқты сөздер ш дыбысын береді, ш дыбысын, ш дыбысын беретіндер. Және мына жерде politician, мысалы саясаткер сияқты сөздерде politician бұл да ш дыбысын береді. Бұл мысалдан келтірдік. Енді берілген сөздерден мына дыбыстарды іздеп көрейік, әріп тіркестерді. Dresses, мына жерде ешқандай да дыбыс жоқ. Celebration, мінекей тион деген бар. Бұл бізде, демек, ш дыбысын береді. Бұл бізге керек зат. Quizzes, мына жерде де жоқ ол дыбыс. Bookshelf, bookshelf, мінекей. Мына жерде де sh әріп тіркесі бар. Сондықтан ш дыбысын береді. Төртті белгілейміз. Child, бұл child. Бұл ағылшын тілі, ешқандай да ш дыбыс жоқ. Ч дыбысы бар. Ол керек емес. Delicious, мінекей, CEOs деген, мінекей, мына жерде мынаның барлығы берілген. Бұл да бізге керек, өйткені ш дыбысын береді. Places, places, мына жерде ешқандай ш дыбысы жоқ, бұны да өшіріп тастаймыз. Және сегізде machine, machine. Мына CH әріп тіркесі болғанына қарамастан, бұл бізде француз тілінен кірме сөзіне жатады. Кірме сөздер мына жерге қосайық. Кірме сөздер. Кірме сөздерде кейбір кірме сөздер, мысалы parachute, machine сияқты сөздер тоже ш дыбысын береді екен. Сондықтан 2, 4, 6 және 8 деген нұсқаларды іздейік. Ол болса д
нұсқасында тұр. 2, 4, 6, 8. Бұл бізде дұрыс жауап. Дауысты дыбыстарды сәйкестендіріңіз деп тұр мына тапсырмада. Дауысты дыбыстарды. Яғни, мына қатар мен мына қатарды сәйкестендіру керек. Қалай дауысты дыбыстардың бір-біріне ұқсас, яғни оқылғанда бір-біріне ұқсастығымен сәйкестендіру керек. Мына сөз hey деген тұр. Hey бізде hey, hey деген дыбыс бар дауысты. Бұл болса game. Hey, game. Hey, game. Бұдан кейін flare, fair, air, air деген дыбыстарды беретін екі сөз. Flare, fair екеуі сәйкес бір-біріне. Бұдан кейін hire, hire ол болса tire деген сөзге сәйкес. Hire, tire екеуі бірде оқылады дауысты дыбыстары. Бұдан кейін dear, seer, dear, seer, ear, ear деген дыбыстарды беретін осы екі сөз бір-біріне сәйкес. Және соңғы қалған both gold. O, O деген дыбыстарды береді. Both gold. Осылардың барын ескере отырып, дұрыс жауаптарды табайық. Дұрыс жауап болса, ол бізде D нұсқасында тұр екен. Мінекей. 1C, 2A, 3B, 4E, және 5D. Саналатын зат есімдерді табыңыз. Саналатын зат есімдерді табыңыз. Енді білетініңіздей, ауыз тіліндегі зат есімдер екіге бөлінеді. Саналатын және саналмайтын. Яғни санауға келетін, санауға келмейтін, деректі, дерексіз деп те бөлуге болады. Мына жердегі сөздердің барлығы с әрпімен басталып тұр екен. Және де олардың мағынасын білу керек. Өйткені мағынасын білмесек, олар саналатын, я саналмайтын біз ажырата алмаймыз. Сонымен бірінші сөз stationary. Stationary деген кеңсе, немесе кеңсе заттары. Жалпы кеңсе заттарына бір сөзбен аталғанда, яғни жинақтаушы сөз дейді. Бұл stationary сөз. Stationary бүкіл қалам, қарындаш барлығы stationary деп атайды. Сол үшін ол бізге абстрактілі, яғни дерексіз сөздерге жатады. Дерексіз болған үшін бұл саналмайды. Ал бізге керегі саналатын зат есімдер екен. Саналатын зат есімдер, сол үшін бұл бізге керек емес, кеңсе керек емес. Екінші сөз statesman. Statesman-ның аудармасы саясаткер. Саясаткер, яғни политик. Бірнеше политик, екі политик, two statesmen, three statesmen деп атауға болады екен, айтуға болады. Сондықтан бұл бізде саналады. Бұны белгілейміз. Үшінші сөзде statistics. Statistics деген статистика, қазақшасы статистика. Яғни жалпы ғылымның бір тармағы, бір бөлімі. Сол үшін бұл бізде саналмайды. Өйткені бұл ғылымның бір бөлігі және көпше түрінде жазылған. Бұл бір атау. Атау болған үшін бұл бізде жалқы есімдерге жатады. Жалқы есімдер болса саналмайды. Тек қана жекеше түрінде тұрады. Statistics ешқашанда өзгермейді, сол үшін бізге керек емес. Statical, statical деген, енді жұрнағына қарайтын болсақ, бұл бізде сын есім. Ал бізге керегі зат есім, сондықтан staticalды бірден өшіріп тастаймыз. Ешқандай да зат есім емес. Statehood, 5-ші нұсқа, statehood. Statehood-тың аудармасы жағдай, немесе мәртебе. Жағдай, немесе мәртебе. Бұл бізде негізі қазақша ойлағанда санауға болады. Бірақ hood деген жұрнақ ауызша тілінде ешқашанда саналмайды. Өйткені бұл жұрнақ жалпы жағдайдың атағанда қолданылатын жұрнақ екен. Басқа да мысалдар келтіретін болсақ, childhood, brotherhood, neighborhood сияқты сөздер болады. Олар ешқашанда саналмайды. Өйткені ол жалпы жағдайдың бір атауы. Сол үшін бұл да бізге керек емес. Бұл саналмайды. Station. Station-ның аудармасы станция. Мысалы, бір А пунктінен Б пунктіне жету үшін бірнеше станциядан өту керек. Сол үшін станциялар деп айтуға да болады. Бұл бізде саналады. Көпше түрде stations болады. Мына жерде statesman болады. Көпше түрі бар. Жетінші сөзде stability. Тұрақтылық. Тұрақтылық бұл жағдайдың бір атауы. Яғни бұл
дерексіз сөз, оны ұстауға, көруге болмайды, stability. Жалпы атау, жағдайлардың атауы, сол үшін бұл дерексіз сөз болған үшін саналмайды. Бұл бізге керек емес. Сегізінші сөз statement. Statement-ның аудармасы пікір, пайымдау. Пікір немесе пайымдау. Бірнеше пікірі болуы мүмкін адамның. Бір пікір, екі пікір болуы мүмкін, сол үшін statements деп те көпше түріне аударуға болады. Сондықтан бұл бізде саналады. Сөйтіп бізге керегі 2, 6 және 8 нұсқалары. 2, 6 және 8 ол болса C нұсқасына түр екен. Күрделі зат есімдерді табыңыз деп тұр. Күрделі зат есімдерді табыңыз. Күрделі зат есімдер немесе ағылшынша compound nouns дейді. Compound nouns. Бұл екі түбірден. Бірінші түбірге екінші түбірді қоссақ, жаңа бір сөз шығады. Байда көрсетуге болады. Жаңа сөз. Яғни екі түбірден құралған жаңа сөз. Бұны күрделі зат есім дейді. Күрделі зат есім. Берілген нұсқаларды қарайтын болсақ, бізде week және day сөздері берілген. Week және day. Week апта, day деген күн. Екі қосылғанда жұмыс күні деп аударылады. Бұл бізде күрделі зат есім. Одан кейін wall, қабырға және paper, қағаз. Екеуін қосқанда түс қағаз деп аударылады. Яғни обои, түс қағаз. Бұл да күрделі сөз. Одан кейін екі түбірден құралған passer by деген. То есть by деген көмекші есім. Яғни предлог passer деген өтуші, жүруші деген. Екеуі қосылғанда жолаушы деген мағынаны береді. Жолаушы. Сол үшін бұл да күрделіге жатады. Оны белгілейміз. Сегізінші greenhouse. Green деген жасыл, house деген үй. Жасыл мен үйді қосқанда жылы жай деген мағынаны білдіреді. Яғни теплица. Бұл да күрделі сөзге жатады. Қалғандан қарайтын болсақ, people деген адамдар. Ол ешқандай да күрделі емес. Ол жекеше бір түбірден құрастырылған. Kangaroo деген жануардың атауы. Бұл да бір түбірден құралған. Complex деген сын есім. Немесе complex бір ғимарат десек те болады. Glass деген шыны материал ретінде. Ол бір түбірден құралған. Сондықтан 2, 4, 2, 5, 7 және 8 деген нұсқаларды іздейміз. 2, 5, 7, 8 бұл А нұсқасында тұр екен. Бұл дұрыс жауап. Мына сұрақта көпше түрі формасы дұрыс берілген зат есімдерді табыңыз. Яғни көпше түрі дұрыс берілген зат есімдер деп тұр. Яғни дұрыстарын іздейміз, дұрыс еместерін белгілемейміз. Сөйтіп, flower, гүл, flowers деген гүлдер бұл дұрыс. S жалғанады. Одан кейін, tooth, тіс, tooth, тістер болса, tooth емес, teeth болу керек. Сондықтан бұл дұрыс емес бізде. Knives деп деген пышақтар деген білдіретін, мына жерде F әрпімен аяқталған зат есімдер vest деген жалғау алады екен, сондықтан бұл да дұрыс емес. Дұрыс берілмеген формасы feet деген foot-тың көпше түрі. Яғни бұл дұрыс. Сондықтан бұны белгілейміз. Foot жекеше болса, аяқ, feet аяқтар көпше болады. Одан кейін mother-in-laws деп тұр. Бұл болса ене деген білдіреді. Low-ға емес, mothers-қа қосылу керек еді дұрыс болу үшін. Сондықтан бұл да дұрыс емес. Mothers-in-law көпшесі. Potatoes, картоптар. Potatoes бұл дұрыс. Өйткені O-мен аяқталған зат есімдерге ES жалғанады. Жетінші сөзде snowballs. Snowball. Яғни қардан жасалған доп. Бұл snowballs. Бұл дұрыс берілген, дұрыс жасалған сөз. Сондықтан оны белгілейміз. Және соңғы ladies. Y мен аяқталған зат есімдерді көпшеге айналдырғанда IES жалғанады. Оны біз көрмей тұрмыз. Сондықтан бұл да дұрыс емес жасалған сөз екен. Сонымен 1, 4, 6, 7. 1, 4, 6, 7 C нұсқасында тұр. Көпше түрінің IES жалғауы зат есімдерге жалғанады. Көпше түрінің IES
жалғауы зат есімдерге жалғанады. Қай сөздерге зат есімдерге жалғанады? Егер де why әрпімен аяқталса. Бірақ why әрпі бізде дауысты болу керек. Дауысты why болса, дауысты. Онда біз оған IES жалғаймыз. Ал егер why бізде дауыссыз болса, онда біз оған тек қана S жалғаймыз. Ол неге байланысты дауысты немесе дауыссыз болғанына қасындағы сөздерге, қасындағы әріптерге байланысты. Егер де Y-дың алдында немесе артында дауыссыз тұрса, consonant, немесе мына жерде consonant тұрса, онда оған IES жалғанады. Ол егер де Y-дың артында немесе алдында дауысты тұрса, яғни vowel, онда оған тек қана S жалғанады. Мысалға келейік, monkey бұл бізде дауыссыз әріп, өйткені оның алдында I деген дауысты тұр. Сондықтан Y әріпі бізде дауыссыз, оған тек қана monkey деп жалғанады. Бұл бізде дұрыс емес. Одан кейін passerby. Passerby көпшесі passersby. Passersby. Бұл да бізге IES жалғанбайды. Бізге керегі IES. Одан кейін fly. Мына жерде Y L әрпінен, яғни L әрпінен кейін келіп тұр. Сондықтан ол дауысты болып саналады. Ал дауысты болса, оған IES жалғанады. IES. Яғни flies. Шыбын fly болса, шыбындар flies болады. Оны біз белгілейміз. Керек зат өткені. Одан кейін country. Country. Мына жерде Y әрпі R әрпінен кейін келіп тұр. Яғни R бізде дауыссыз. Y әрпі дауысты болады. Қисынды ойласақ, сондықтан оған да IES жалғау жалғанады. Оны белгілейміз. Келесі сөзде boy. Boy бізде Y әрпі дауыстыдан кейін келіп тұр. Сондықтан Y әрпі бізде дауыссыз келіп. А дауыссыз болса, біз оған қарапайым с жалғауын жалғаймыз, яғни boys болады. Family, y әрпі l әрпінен кейін келіп тұр, яғни дауыссыздан келіп тұр. Сондықтан оған да IES жалғаймыз, өйткені y әрпі бізде дауысты. Мінекей y әрпі дауысты, оған IES жалғаймыз. Дауыстыларға қарапайым жай ғана с жалғауын жалғаймыз. They, мына жерде y әрпі дауыстыдан кейін тұр. Сондықтан оған тек қана с жалғауын жалғаймыз. Literature болса, әдебиет, ол бізде дерексіз зат есім, яғни санауға келмейтін зат есім, жалқы есім деп атауға да болады. Сондықтан оған ешқандай да жалғау жалғанбайды, бұл саналмайтын зат есім. Сонымен бізге керектері 3, 4 және 6. 3, 4 және 6 C нұсқасында тұр екен. Саналмайтын зат есімдерді табыңыз деп тұр. Мына сұрақта саналмайды, яғни uncountable nouns деп тұр. Санауға келмейтін дерексіз, абстрактілі ұғымдар, жинақтаушы зат есімдер, соның барлығы саналмайтын зат есімдер. Сонымен бірінші сөз furniture, олардың саналмайтын немесе саналатынын анықтау үшін олардың аудармасын білу керек. Furniture деген сөз жиһаз деген білдіреді, яғни бұл жинақтаушы сөз. Жиһаздың ішінде стол да бар, диван да бар, орындық та бар. Соның барлығын бір сөзбен атағанда жиһаз деп атаймыз. Сондықтан бұл жинақтаушы болған үшін саналмайтын зат есімдерге кіреді. Соны белгілейміз. Furniture сөзі саналмайды. Cow деген сиыр, көпшесі cows, өткені екі сиыр, үш сиыр деп санауға болады екен. Бұл бізге керек емес. Neighbor деген көрші, бірнеше көрші де болуы мүмкін, олар саналады. Сондықтан neighbors деп көпшесі жазылады. Oxygen, оттегі, яғни газдың аты. Газдар, газ тектес, одан кейін сұйық заттар, шашылатын кішігірім заттардан құралған заттарды біз санай алмаймыз. Сондықтан бұл
заттар саналмайтындарға кіреді, яғни дерексіз саналмайтын, санауға келмейтін зат десек. Сол үшін оксидженс деп атауға болмайды. Оксиген тек қана оксиген болып, газдың аты болған үшін. Одан кейін 5-ші justice, яғни әділеттілік. Әділеттілік бұл жалпы ұғымның аты. Оны ұстауға да болмайды, дерексіз зат есімдерге кіреді. Сондықтан бұл да саналмайды, оны белгілейміз. Gyroscope, бұл бір инструменттің аты, оның да көпшесі gyroscopes болады, бұл бізге керек емес. Weather деген ауа райы, бүкіл дүниеде ауа райы бір, сондықтан ауа райы бізде саналмайды, бұл дерексіз, оны ұстауға да көруге де болмайды. Сондықтан оны белгілейміз, weather, сондай. Sheep, көпшесі де sheep, екеуде жекеше көпшесі sheep, бұл қой және қойлар, екеуде бірдей жазылады, және де санауға келеді. Сол үшін бұны белгілемейміз. Сөйтіп бізде 1, 4, 5 және 7-ші сөздерді қамтитын нұсқа керек. 1, 4, 5, 7. Ол болса, А нұсқасында тұр. Сол дұрыс жауап. Апострофтарды мысалдармен сәйкестендіріңіз. Яғни апострофтар бізде ағылшын тілінде тәуелдік форманы білдіреді, септік жалғау да деп аталады екен. Тәуелдік формадағы септік жалғау. Яғни кімнің ненің деген сұрақтарға жауап беретін форма. Апостроф арқылы жазылатын апостроф S. Яғни мына жерде ережені еске салатын болсақ, зат есімге noun апостроф S қосылады, одан кейін екінші наун болады. Яғни бірінші наунға жататын екінші наун апостроф S арқылы қосуға болады екен, жатқызуға болады. Ал егер наун бізде көпше түрінде болса, оған тек қана апостроф жалғанады екен. Тек қана апостроф жалғанады, өйткені екі S жалғанда S өзінің S бар, екінші S жазудың ешқандай қажеті жоқ. Сондықтан мұнда тек қана апостроф жазылады. Және де адам аттары болса, жалқы есімдер болса, мысалы, S пен аяқталатын, мысалы бізде қандай бар? Jess. Jess деген бір буыннан құралған. Бұрынғы ережеге қарайтын болсақ, тек қана S, өйткені С әрпімен аяқталып тұр бұл есім, бірақ жалқы есім болған үшін, адам аты болған үшін біз түгелменен апостроф S пен жалғаймыз. Jess's заты, Jess-тің заты. Jess's noun. Ал егер көпше түрінде болса, nouns көпше түрінде болса, және де бұл noun бізде сын есім, яғни adjective ретінде қолданылған болса, екінші бір заттың сын есімі ретінде қолданылған болса, онда оған ешқандай да апострофта, S-ті жалғамаймыз. Ол тек қана өзімен өзі тұрады. Енді бір мысалдан келтірейік. Көрейік. Біріншіде children деп тұр, яғни балалар көпше түрінде, бірақ N әрпімен аяқталып тұр. Балалардың шұлықтары. Бұл бізде кәдімгідей ереже бойынша істелу керек, жасалу керек зат. Сол үшін children's socks деген дұрыс болады. Одан кейін all companies компаниялар, барлық компаниялардың политикалары деп тұр. Яғни компаниялар көпше түрінде тұр, сондықтан S болған үшін біз тек қана апостроф қоямыз оған. Actress бізде S әрпімен аяқталып тұр, бірақ бұл адам аты емес. Сол үшін тек қана апостроф қоямыз. Апостроф, өйткені С әрпін жазуды қажет жоқ. Actress role. United States citizen, яғни құрама штаттардың азаматы деп тұр. Құрама штаттар, мына жерде states көпше түрі, бірақ бұл штаттарға жатпайды. Бұл United States, бұл сын есім ретінде қолданылған. Сондықтан мұнда ештеңе қоймаймыз. United States citizen деп қала береді. Woman doctor ethics, яғни бұл жекеше түрі. Woman doctor ethics, этика, яғни әйел дәрігердің этикасы, woman
апостроф s doctors woman doctor апостроф s ethics деп қойылу керек. Және ship кеме, кеменің командасы ship's crew. Өйткені p әрпімен аяқталып тұр. Бұл ереже бойынша апостроф s арқылы жасалу керек. Жасалыну керек. Сонымен апостроф s-тер бізде a, одан кейін e және f. A, E, F болу керек. Оны мысалда берілген нұсқалардың қарайтын болсақ, мінекей, бірден табуға болады. Қалғандарын оқымай-ақ. Бұл бір тактика, үнемдеудің бір тактикасы. Яғни, уақытты үнемдеудің тактикасы. Бірақ сонда да сенімді болай, қалғандарды істеп көрейік, іздеп көрейік. Тек қана апостроф бізде B нұсқасында бар, және C нұсқасында бар, мінекей, расталып тұр, және де ешқандай апостроф қойылмайтын D нұсқасы United States Citizen деген, бұл да 3D. Сол үшін B нұсқасын белгілеуге тура келеді. N артиклін керекті сөйлемдерге қойыңыз. N артиклін керекті сөйлемдерге қойыңыз. Білетіңіздей, N артиклі ол белгісіздік, яғни indefinite, яғни жекеше түрде қолданылады. Егер де даусыз консонант, даусыз әріппен басталатын зат есім болса, оның алдына э қоямыз. Ал егер де vowel, яғни даусты әріппен басталатын сөз болса, оның алдына n қоямыз. Мысалы, э table, бұл э болу керек, өйткені даусыз әріппен басталып тұр, сондықтан үстел a table болу керек. Ал егер apple болса, apple, даусты әріппен басталып тұр, сондықтан бізде an apple керек. Негізінде э және n артиклі ол бір нәрсе, бірақ та сингармонизм заңы бойынша apple-ды дұрыс оқу үшін және оңай оқу үшін еш қиналмастан олардың арасына екі А мен екі А-ның арасына, дауыстың арасына, Н даусыз әріп тұру керек. Сонда еш қиналмастан оңай, оп-оңай оқуға болады екен. Мысалы, an apple, an apple. N болмағанда, a apple деп оқу керек. A apple, о болса, ұжы сәл қиында оқу кетеді. Сол үшін N бізде қойылып тұр. Яғни, дауысты әріптерден басталатын зат есімдерге. Енді біз мысалдарға келетін болсақ, мына жерде dancing in the street, бұл нақты белгілі беріп тұр. Dancing in the street, he twisted his ankle деген, бұл бізге керек емес. It's an interesting book, бұл қызықты. I әріпімен басталып тұр, сондықтан N артиклін қоямыз, екіні белгілейміз. People expect him to make a speech, бұл тұрақты сөз тіркесі. Бұл әрқашанда make a speech-пен бірге қолданылады. Екіншіден, с әрпімен басталып тұр. Яғни, дауыссызбен. Сондықтан, э артиклін қоюға тура келеді. Төртте, Robert is fond of iPhones. Мына жер, I-мен, дауыстымен басталып тұр. Бірақ, iPhones бізде көпше түрінде, iPads көпше түрінде тұрған үшін, біз ешқандайды артикл қоймаймыз. N артиклі қоймаймыз, өткені білетіңіздей, N артиклі бізде one деген мағынаны білдіреді. Яғни, тек қана singular. Жекеше зат есімдермен ғана қолданылатын артикл. Мұнда болса көпше, сондықтан ешқандай да артикл қоймаймыз. Бесте, it was an old woman of about 70. Мына жері таныстыру мақсатымен айтылған, сондықтан old-тың алдына N артиклін қоюға тура келеді. Бұл да бізге керек сөйлем. Алтыда Austria is European country деп тұр. Бірақ мына жерде European дауысты дыбыс дауысты әріп көргенімізде U деген дыбысты беріп тұр. Ал U болса бізде дауыссыздарға кіреді. Яғни E деген дыбыс дауыссыз болған үшін бізде э артиклін қоюға тура келеді. Austria is a European country. European country. Бұл бізге керек емес сөйлем.
She will come in an hour. Мына жерде H әрпі тұр, бірақ ол оқылмайды. Яғни hour деп оқылады, сағат деген, бір сағаттан кейін деген білдіретін an артиклін қоямыз. She will come in an hour. Ол бір сағаттан кейін келеді, бір сағаттың ішінде келеді деген мағына. Бұл да бізге керек. Соңғы сөйлемде they were looking at each other's eyes. Each other's eyes. Мына жерде көпше тұр eyes. Негізі each деген сол үшін емен и әрпімен басталып тұр, яғни дауыстымен n әрпі қойылу керек, n артиклі. Бірақ eyes көпше болған үшін ешқандай да артикль қойылмайды. Сонымен 2-5 және 7, 2-5 және 7 нұсқаларын қамтитын жауап C. The артиклін керекті сөйлемдерге қойыңыз. The артиклін. The артиклі бізде яғни белгілі зат есімдерге. Белгілі зат есімдердің алдына қойылады. Белгілі зат есімдер. Саналатын, саналмайтын, яғни countable немесе uncountable барлықтарымен қойыла береді, бірақ белгілі болу шартымен. Яғни бізге белгілі болу керек, уже аталған болу керек, немесе барлық бірден түсіне қоятын бір зат есім болу керек, солардың алдына the артиклі қойылады. Жекеше болсын, көпше болсын, сондай бізде универсалды single plural. Универсалды артикль. Сөйтіп, what a clever boy he is. A clever boy. Мен жекеше түрінде тұр. What a бұл тұрақты сөз тіркесі, яғни лепті сөйлемдерде e артиклін қолданамыз, жекешелерде және көпшелерде ешқандай артикль қойылмайды. Бізге керегі the артиклі. Сондықтан бұл бізге болмайды екен. Look, there is a rat. There is a rat in the corner. Яғни көрсетіп тұр, әңгімені енді бастап тұр, сол үшін бұл бізде әлі белгісіз тышқан, яғни тышқанды енді көрсетіп тұрған үшін бұл бізге белгісіз, яғни тышқан болып тұр, яғни белгілі емес, бұл да бізге керек емес. She will come in an hour. In an hour. Бір деген мағынаны білдіретін an артиклін қоямыз, және де hour деген сөзде h әрпі оқылмайды. Hour. Сол үшін an қойылды. They say new film is not interesting at all. Мына жерде сөйлемнің контекстіне, мәнмәтініне қарайтын болсақ, мына фильмді, жаңа фильмді оның алдында әлдеқашан айтқан болатын, яғни сөйлескен болатын. Сол үшін сол жаңа фильм туралы пікірін айтып тұр. Ол да ешқандай да қызықты емес екенін айтып тұр. Сондықтан бұл белгілі фильм ретінде the артиклін қоямыз. They say the new film. Төртті белгілейміз. I get home by bus. Бұл тұрақты сөз тіркесі. By plane, by taxi. Қай көлікті қолданатын болса да, by мен көліктің арасында ешқандай артикл қойылмайды. Бұл тұрақты сөз тіркесі. Әрқашанда солай. Бұл да бізге керек емес. Open the window, please. Бұны айтқан кезде адамдар көбінесе бірден түсіне қояды. Қай есікті, қай терезен ашу керек, немесе жабу керек екен түсініп қояды. Сондықтан бұл бізде белгілік артиклін қоюға тура келеді мына жерде. Open the window, please. Терезені ашасыз ба, өтінем деген мағына. My father is an engineer. Бұл таныстыру мақсатымен айтылған сөйлем. Engineer деген сөз дауысты әрппен, и әрппен басталған үшін an артиклін қоямыз. Және 8-де sun is extremely bright today. Бұл бірегей, яғни белгілі барлықтарына белгілі бір күн болған үшін біз the артиклін қоямыз. The sun is extremely bright today. Сондықтан 8-ді де белгілейміз. Сонымен 4 және 6, 8 деген 4, 6, 8 B нұсқасында тұр екен дұрыс жауабы. Артикльдер дұрыс қолданылған деп тұр мына тапсырмада. Артикльдер дұрыс қолданылған. Қиын сұрақ, өйткені бүкіл артикльдерді дұрыс білу керек, бүкіл артикльдің пункттарын білу керек, қай жағдайларда қолданылады, қай жағдайда қолданылмайды, белгілілік, белгісіздік дегендерді. Сондықтан мынау сияқты сұрақтарды мұқият оқу керек, өте мұқият оқу керек,
бір бірлеп. Сонымен it's a pity. Мына жерде барлығы дұрыс, өйткені it's a pity ол тұрақты сөз тіркесі. Қандай өкінішті деген мағына. Қандай өкінішті? Мына жерде дұрыс қолданылған. Сондықтан бірді белгілейміз. It's a pity. At the first sight. Бұл тұрақты сөз тіркесі, бірақ ешқандай артикльсіз қолданылады. Zero article. At first sight. Бірден, бір қарағаннан деген білдіреді. Сондықтан мына жерде бізде дұрыс емес. А бізге керегі дұрыс қолданылған артикльдерді табу. Үшінші. To tell a truth. Шындықты айту. Шындықты айту бұл тұрақты сөз тіркесі. Сондықтан a truth емес. The truth болады. Мына жерде қате қолданылған. Төртте. Day after the day. Бұл да тұрақты сөз тіркесі. Ешқандай артикльсіз қолданылады. Day after day. Day after day болу керек еді. Бесінші. In and hurry. Hurry. Мына жерде H әріпі оқылады. Сондықтан N артиклі дұрыс емес. A hurry болу керек еді. In a hurry. Және to go for a walk. Мына жерде серуендеу, далаға шығу, қыдыру дегенді білдіретін. Go for a walk. Мына жерде дұрыс қолданылған. Бұл тұрақты сөз тіркесі. Сондықтан алтында белгілейміз. Жетіде in the morning. Бұл да тұрақты сөз тіркесі. Таңертең, түсте, кешке дегенді білдіретін. In the morning, in the afternoon, in the evening. Барлығы the артиклімен қолданылады. Мына жерде дұрыс қолданылған. Оны белгілейміз. Сегізде to go to cinema. Бұл да тұрақты сөз тіркесі. Кинотеатрға немесе театрға, циркқа бару. Әрқашанда the артиклімен бірге қолданылуы керек. Go to the cinema. Go to the theater сияқты нелерде, тіркестерде. Сөйтіп, дұрыс қолданылған артикльдер тек қана 1, 6 және 7. 1, 6, 7 D нұсқасында тұр екен. Артикль қойылмайтын сөйлемдерді табыңыз. Артикль қойылмайтын сөйлемдер. Яғни zero article. Zero article. Ешқандай артикль қойылмайды. Бізде артикль қойылмайтын жалқы есім. Жалқы есімдердің алдында. Одан кейін саналмайтын зат есімдер. Одан кейін бірінші рет айтылып тұрған көпше түріндегі зат есімдер. Көпше түріндегі зат есімдер. Және кейбір тұрақты сөз тіркестерді. Тұрақты сөз тіркестерінде. Жалқы есімдердің алдында, саналмайтын зат есімдердің алдында, Одан кейін көпше түріндегі зат есімдер, бірінші рет айтылып тұрған. Және тұрақты сөз тіркестерінің алдында zero article қояды екенбіз. Яғни ешқандай артикль қойылмайды. Мысалы, бірінші сөйлемде Ali Beg is from Kazakhstan. Kazakhstan ол бір елдің мемлекеті, елдің мемлекетінің аты, ел мемлекеттің аты болған үшін бұл жалқы есімдерге жатады. Сондықтан ешқандай артикль қойылмайды. Бізге де керегі сол артикль қойылмайтын сөйлемдер табу. Сондықтан бірді белгілейміз. Одан кейін What are you doing with the camera I lent you? Мән мәтін, яғни контекст бойынша алдын ала, оның алдында бір камера берген, сол камерамен не істеп жүрсің деп сұрақ сұрап тұр. Сондықтан ана берген камераны білдіретін the артиклін, яғни белгілі камераны білдірген үшін the артикл қоямыз. Бұл бізге керек емес, қажет емес. Look, there is a helicopter in the sky. Бұл таныстыру, әңгімені бастап тұрған кезі. Helicopter, тік ұшақ, жекеше тұрған, сондықтан a артиклі қоюға тура келеді. A артиклін қоюға тура келеді. There is a helicopter in the sky. Қараңдар, аспанда тік ұшақ бар, или ұшып келе жатыр. Open the door, please. Мына жерде тұрақты сөз тіркесі емес, бірақ белгілі есікті ашыңыз деді. Яғни, айт тұрған адам және тыңдаушы адам бірден түсіне қояды, өйткені олардың орналасқан бөлмеде бір ғана есік бар,
и соны айтып тұрса, демек сол есікті, яғни сол бөлменің есігін ашыңыз деп өтініш білдіреді. Сондықтан open the door деген артикльмен қойылу керек. The entrance test will take place in July. July деген бізде айдың аты, айдың аттары жалқы есімдерге жатады мына жерге. Сондықтан мұнда да ешқандай артикл қойылмайды. July, August, January ешқандай да артикльсіз қолданылады. Бесті белгілейміз. The next day the weather was fine. Мына жерде was деген өткен шақта қолданылып тұр. Демек, бұл алдын ала сөйлесілген, айтылған, немесе айтылған бір күн. Сондықтан the next day, келесі күні, сол күннен келесі күні, the next day бұл белгілілік артиклімен қолданылады. I usually do my homework at home. Мына жерде ешқандай артикль қойылмайды, өйткені at home деген үйде, ол тұрақты сөз тіркесі, ешқандай артиклсіз, zero артиклмен жазылу керек, онда белгілейміз. Соңыншы, what is the time at the moment? What's the time? What's the time at the moment? Яғни, уақытты сұрағанда, бірінші рет айтсаңызда, екінші рет айтсаңызда, бұл бірден түсіне қоятын нәрсе, сондықтан the time, яғни белгілі уақытты сұрап тұрған үшін барлығы түсіне қояды. Сондықтан the артиклі қолданылу керек тиіс. What is the time at the moment? Сонымен 1, 5 және 7-ші нұсқаларды қамтитын жауап бұл C жауабы. C. 1, 5, 7. Артикльдер дұрыс емес қолданылған. Артикльдер дұрыс емес. Мына жерде мұқият болу керек. Дұрыс емес қолданылған артикльдерді табу керек. Бұл да оңай сұрақ емес, өйткені мына жерде артикльдердің қай жерде, қай жағдайларда қолданылуы және артикльдердің қайсысы қолданылуы керек екен, барлығын білу керек. Барлық ережелерді және ережелерден тыс жағдайларды, исключенияларды. Сөйтіп, there is a huge table in the room деп тұр. There is a huge table in the room. Мына жерде барлығы дұрыс, өйткені таныстыру мақсатымен айтылған. There is a huge table in the room. Яғни бөлмемізде үлкен стол тұр деген. Үлкен стол тұр, үстел. Сондықтан бұл бізде дұрыс. Бізге керек болса, дұрыс емес дегенде. Соны белгілемейміз сондықтан. What is the highest mountain in the world? Мына жерде қате. Өйткені highest деген күшейтпелі шұрайдағы сын есім. Ал күшейтпелі шұрайдағы сын есімдер тек қана the артиклімен қолданылу керек. Екіншіден, a world емес, the world болу керек. Өйткені бұл бірегей зат есім. Яғни барлықтар үшін бірегей, барлықтар үшін бір, бірден түсіне қоятын бір дүние, то есть әлем, дүниедегі ең биік тауды сұрап тұр. Сондықтан бұны белгілейміз, мына жерде дұрыс емес қолданылған. The British, британдықтар, drink too much tea. Tea саналмайтын зат есім, сұйық заттарға кіреді. Сондықтан мұның алдында ешқандай артикл қойылмайды. The British болса, бұл өкілет көрсетіп, яғни британдықтар деген білдіретін the British деген артикль дұрыс қолданылған. Бұны біз белгілемейміз. Төртте, an ordinary spider has 8 legs. Яғни қарапайым кезіген бір өрмекшінің 8 аяғы болады деп тұр. Бұл жай мәлімет, беріп тұрған мәлімет, сондықтан мына жерде барлығы дұрыс. An ordinary, O әрпімен басталып тұрған сөз, an артиклін қажет етеді. Бұл да дұрыс. The African elephant is bigger than the Indian. Мына жерде the African өкіл, Африканың пілі, Үндістан пілінен үлкенірек деп тұр. Яғни бір Африка емес, бір Африканың пілі, және бір Индияның пілі емес, Үндістан. Барлық Африканың пілдері, барлық Индиядағы пілдерден бейгірек деп тұр. Бұл да дұрыс қолданылған. What a high buildings. Мына жерде байқайтын затымыз, нәрсеміз S, яғни көпше түрінде қолданылған. Ал E артиклі көпше түрлермен қолданылмайды. Сондықтан мына жерде дұрысы what high buildings болу керек еді. Бұл да бізде дұрыс емес қолданылған. Алтыны белгілейміз. The birds always migrate to a south in the winter. Мына жерде оңтүстік, солтүстік, шығыс, батыс деген білдіретін the
ол тұрақты сөз тіркесі, өйткені белгілі белгілі заттар, оны барлығы білет, зат оңтүстік, солтүстік, мына жерде оңтүстікке, то есть оңтүстікке барған құстар, ұшқан құстар және winter деп тұр. Winter болса бізде жалқы есімдерге кіреді. Сол үшін ешқандай артикл қойылмайды, артиклсіз қолданылады. The south in winter болу керек еді, бұл да бізде қате. 8-де I'm a student, so I go to the school. I'm a student, so I go to the school. I am a student. Бұл таныстыру мақсатын айтып тұр, өзінің профессиясын айтып тұр, істеп тұрған жұмысын. Бұл дұрыс, және I go to the school негізінде артиклсіз қолданылу керек, яғни оқу мақсатымен барып тұрса, онда I go to school, бұл тұрақты сөз тіркесі, I go to school болу керек еді, бірақ the-мен де қолдануға болады. Бұны біз тимей қояйық, сонымен 2-6-7-ні қамтитын, 2-6-7-ні қамтитын бізде е нұсқасы бар екен. Е нұсқасы бар екен. Сөз тіркестердің сыңарларын сәйкестендіріңіз. Сөз тіркестердің сыңарларын сәйкестендіріңіз. Бұл да тұрақты сөз тіркестерге жатады. Қай көмекші есімдер, яғни предлогтар қай сөздерінің қолданылады, оның барлығын жатқа білу керек. Мысалы, up деген жоғары, upside down мен бірге қолданылады. Былай сәйкестендірейік, онда оңайырақ болады. Between деген арасында, екі заттың арасында болу керек. Between тек қана сол екі заттың арасында заттары қолданылады. Бұл бізде to деген білдіретін, to buildings деген бен сәйкес келеді екен. Between two buildings, екі ғимараттың арасында. At 5 o'clock, сағатты айтқанда, уақытты айтқанда at пен қолданылады. At 5 o'clock, out of work, яғни істен, жұмыстан тыс, яғни істемейтін зат. Out of work, for you, сен үшін, on the screen, яғни экранда, деп тұр, экранда көріп тұрған нәрсе, on the screen, by plane, самолет арқылы ұшу, немесе самолетпен ұшу, by plane, көлікті білдіретін, by plane, by taxi, by ship, және соңғы көмекші есім, in the east, яғни шығыста, in the east. Сөйтіп, бірмен G болу керек, бірмен G, мынау, және мына жерде бар. Одан кейін екімен F болу керек, екімен F ол мына жерде. Қазірден бастап, қалғандағы қарамайық, мынаны белгілеуге болады. C нұсқасын. Яғни, уақытты үнемдеудің амалдары. Бірақ сонда да сенімді болу үшін қалғандарды тексере салайық. Үшінші, at 5 o'clock, 3D болу керек, дұрыс, 3D, out A, for A, 5H, дұрыс, again, 6, C, 7, B, және 8, E, дұрыс.